Қымбатты оқушылар, кезекті өзін-өзі тану сабағына қош келдіңіздер. Бүгінгі сабағымызда алдыңғы өткен қоғамға қызмет ету тақырыбымызды ары қарай жалғастырамыз. Алдыңғы сабақта қоғамға адал қызмет ету, жауапкершілік және отанға деген сүйіспеншілік туралы талқыладық. Халықтың азаматтарға үлкен сенім артып, оған құрметпен қарайтынын, сондай-ақ адам бойында адамгершілік қасиеттің маңыздылығын түсінген боларсыздар. Өткен аптадағы сабағымыздың дәйек сөзі осы аптаның да дәйек сөзі болып табылады. Ендеше сабағымыздың дәйек сөзімен тағы да бір таныстырып өтейін. АҚШ-тың 35-ші президенті Джон Кеннедидің «Ел мен үшін не істей алады деп сұрама, ел үшін өзім не істей алам деп сұра» деген түйінді ойы. Дәйек сөздің мағынасын сыныптастарыңызбен және отбасы мүшелеріңізбен талқылаған боларсыздар. Тақырыбымызды ары қарай ашу үшін Бауыржан Момышұлының жас ұрпаққа айтар сөз мәтінін өздеріңізбен бірге оқып талқылайық. Ей, бүгінгі жас қауым, бейтаныс ар ұрпақ, әр әке балам бақытты болса екен, үрім бұтағым үзілмесе екен деп тілейді. Ұлы Отан соғысында қабырғадан қан кешіп жүріп, біз сендерге бақыт әпердік, жас ұрпақ. Ол қазіргі кең жазира отаның сенің. Өйткені отансыз өмір, онсыз қуаныш жоқ. Соны көздің қарашығындай сақтаңдар. Елді, жерді, қоғамды сақтап қалу сенің борышың, алғұрпақ. Ұзын бой қысқарады, үлкен дене кішірейеді, адам ақыры өледі. Ол табиғат заңы. Адам өлгенімен оның еңбегі өлмейді. Ұлы іс отанға деген сүйіспеншіліктен, халыққа деген құрметтен, осы екеу үшін аяусыз еткен еңбек пен ерліктен туады. Жастарымыз отаншыл болсын. Отаншылдық әр адамға керекті ең ұлы қасиет. Ал отаншылдық өз үйіңнен басталады. Кімде кім ата-анасын ардақтаса, сол атанадан бірге туған бауырларымен тату болса, өзінің өскен ауыл, қаласын, туған ұлтын сыйлап қадірлесе, сол адам отаншыл болады. Өйткені өз әке-шешесін ардақтамаған, өзгенің атанасын құрметтемейді. Үйде бауырмал болмаған, түзде интернационалист болмайды. Өз ауылының тасын сыйламаған, өзге ауылдың тауын қадірлемейді. Өз ұлтын жақсы көрмеген, өзге ұлттарды ұнатпайды. Мұны ұлтшылдықпен шатастырмау керек. Екеуі аспан мен жерде екенін жастар ажырата білуі шарт. Намыс – азаматтың алтын туы. Әке-шешесін сыйлаған балада ғана намыс болады. Оларды ұялтпайтын, сүйегіне таңба түсірмейтін, өлсем өлейін, бірақ атанамды, ағайын жұртымды жерге қаратпайын дейді. Ер жігіттің елі атанасы, отаны өз үйі. Патриотизм – отаным, сені сүйемін, сен үшін құрбан болуға әзірмін, деп құрғақ сөзді гүмпілдете беру емес. Ол формализм. Елді, жерді, отанды сүйетіндігіңді сөзбен емес, іспен дәлелде. Ата-анасын сыйлаған шәкірт, студент сабағында жақсы оқиды, тәртібінде дұрыс ұстайды. Шаруакер, адал, әділ болып өседі. Іс деген осы. Патриотизм осыдан басталады. Жастардың отан қорғау қызметін атқарып қайтуы адамгершіліктің ең асыл парызы. Ал еңбекшілдік, білімділік, тәртіптілік, тәлімділік, шыдамдылық армия үшін ең қажет қасиет. Ей,
100 жылдан кейінгі, 1000 жылдың ар жағындағы үрім бұтақ, жұрағат, жас ұрпақ. Естисің бе менің үнімді? Жете ме саған менің дауысым? Жетсе бүгінгі баламыздан бастап, көп ұлтты отанымыздың болашақ ұрпақтарына айтар екі ауыз сөзім бар. Ол, отанды сүйіңдер, оны қорғаңдар, оған қызмет етіңдер деген сөз. Ол, халықтар достығын қадірлеңдер, қасиеттеп ұстаңдар деген сөз. Енді мәтінге сұрақ қойып, талқылайық. Мәтінде автор азаматтықты, саналылықты неліктен елдікпен салыстыра қарайды? Автордың отаншылдықты, ерлікті айтқанда сабыр мен төзімді жоғары бағалауының себебі неде деп ойлайсыздар? Отанға қызмет ету, өз азаматтығымызды көрсету деген не? Өздеріңіз отан үшін, ел үшін қандай азаматтық танытып жүрсіздер? Бүгінгі тақырып бойынша алған білімдеріңізді бекітіп, келесі шығармашылық тапсырмаларды орындайық. Бірінші тапсырма. Мәтінді оқыңыздар. Осындай жағдайларда қандай азаматтық көрсетер едіңіздер? Ойларыңызбен бөлісіңіздер. Сыныптас жолдасың екінші бір сыныптасыңа жазықсыз зәбір көрсетіп жатыр. Досың өзінің өтірігін әшкерелемеуді өтінді. Екінші тапсырма. Отан отбасынан басталады тақырыбындағы бейне жазбаны көріп, өзіңіз үшін маңызды болған ойларды дәптеріңізге жазыңыз. Ол менің тірегім. Ол тіпті менің қасында болмаса да, жанымда екенін сеземін. Ол ең ақылды. Ол күнде менімен бірге. Ол өз жұмысын өте жақсы көреді. Және мені қорғап, қолдап жүреді. Мен әкеммен мақтанамын. Мен күйеуіммен мақтанамын. Мен ұлымды мақтан тұтамын. Өйткені менің ұлым әскери қызметкер. Ұжымдағы достық жобасының екінші кезеңі бойынша төмендегі тапсырмаларды орындаңыздар. Жоба барысында жасаған игі істеріңіздің нәтижелері мен естеріңізде қалған сәттерді жазыңыздар. Сыныпта өзара қарым-қатынас қалай өрбуде? Жоба дәптерлеріңізге жазыңыздар. Бүгінгі сабақта үйренгендеріңізді жүректеріңізде сақтап, күнделікті өмірлеріңізде пайдаланыңыздар. Сабағымыз аяқталды. Қош, сау болыңыздар!